4-ші сабақ біздің жобамыз. Сабақты бастаудан алдын каналға тіркеліп, видеоға лайк басып кетейік. Мен сендерге тапсырмалардың жауаптарын ауызша айтып кетемін. Фонетика әлеміне саяхат. Фонетика грек сөзінен алынған, қазақша дыбыстық, дауыстық деген мағынаны білдіреді. Фонетика тілдің дыбыстық жағынан зерттейтін саласы. Ол тіл дыбыстарын, олардың жасалу жолдары мен естілуін қарастырады. Бірінші тапсырма ертегіні оқу барысында жақша ішіндегі тапсырмаларды қимылды қосып орындап көр. Дыбыстар патшалығы. Әлде бір патшалыққа немесе мемлекетте емес, тура сенің аузыңнан ішінде дыбыстар тұрып жатыр. Ал олардың үйі қандай әдемі. Аузыңды аш, әне көрінді. Үйдің төбесі бар. Тіліңді тигізіп көр. Өз үйіңнің төбесін ізде. Таптың ба? Бұл үйдің едені тіл асты, есігі ерін, есік бекем болуы үшін қойылған сүйек жабдықтар да бар. Ал ол сенің тістерің. Үйдің ішінде бір айдаһар кіріп кетпегенде бәрі жақсы болар ма еді? Қайтер еді? Тіліңнің ұшын қимылдат. Айдаһар кейбір дыбыстарды емін-еркін өткізіп жібереді. Мысалы, а, ә, о, ө дыбыстары еріннен, яғни есіктен еркін шығып жатады. Олардың үстіне киіп алған қызыл көйлектері бар. Ал басқа дыбыстардың жолына айдаһар түрлі кедергілер жасап есікті жауып қояды. Ол т дыбысын төбеге жасырып қояды. Айдаһар дыбыстарды немесе біресе шырылдауға п, біресе ысқыруға с, біресе қырылдауға қ мәжбүр етеді. Біресе итше ырылдайды р. Дауыстап көр, көзің жетті ме? Әрине. Бұл дыбыстар ауыздан емін-еркін шыға алмайды. Сондықтан да олар үстеріне көк көйлек киіп алған дауыссыз дыбыстар. Көк түспен берілетін сондықтан. Ол сендерге бірінші сыныптан бері белгілі. А. Қызыл. Дауысты дыбыстар р. Дауыссыз дыбыс көк. Екінші тапсырма дауысты және дауыссыз дыбыстар туралы ертегі немесе жағдаяттық тапсырма құрастырып көр. Үшінші тапсырма зерттеу жүргіз. Әдебиеттік оқу кітабынан кез келген өлеңді ашып оқы. Өлеңде буын үндестігіне бағынбайтын сөздер кездесе ме? Анықта. Өлеңнен айтылуы мен жазылуында ерекшелігі бар сөздерді тап. Олардың айтылуы мен жазылуын салыстыр. Өлеңнен сөздерін аралығындағы дыбыс үндестігін тауып көр. Құрастырылған ертегіңді немесе жағдаяттық тапсырмаңды сынып алдында қорғауға дайындал. Дыбыс үндестігі мен буын үндестігі бойынша жүргізілген зерттеуіңді қорыт. Дыбыс үндестігі мен буын үндестігіне зерттеу жүргізе кететін болсақ, дыбыс үндестігіне ертегідегі дыбыстардың деген сөзді алатын болсақ, бұл жердегі барлық дауысты дыбыстар жуан, біркелкі жуан болып келген, және де оған жалғанған жалғау да жуан болып жалғанған. Сол себепті бұл жерде жуан дауысты дыбыстар арқылы жасалған дыбыс үндестігі болып тұр. Және де ырылдайды деген сөзімізде де дәл солай. Барлығы біркелкі жуан дыбыстармен жасалған және оған жалғанған жалғау да жуан болып тұр. Құндылықтар. Мәтін түрлерін, олардың құрылымдық бөліктерін сөйлем туралы білетінімді еске түсіремін. Сөз тіркестері туралы жай сөйлем, құрмалас сөйлем туралы білемін. Осымен балалар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Егер сендерге тапсырма түсінікті болса, видеоға лайк басып және каналға тіркеліп кетейік. Мен сендерге пайдалы видеоларды көбірек шығарып отыратын боламын. Егер де түсініксіз тапсырмалар болса, комментарияға жазып кетулеріңе болады. Мен сендерге міндетті түрде жауап беремін.